Балқаш көлінде су деңгейі төмендеп, балық қоры азайды. Бұған көлге құятын Жетісу өңіріндегі ірі өзендер ағысының бірнеше жылдан бері баяулауы себеп. Жағдайды реттеу үшін Алматы облысының әкімдігі қаулы қабылдап арнайы жасақ құрды. Атқарылып жатқан жұмыстар жайында тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасар әңгімелейді. Жетісудағы ең үлкен жеті өзеннің бірі Қаратал. Оны жергілікті тұрғындар күндіз күміс, түнде алтын деп ерекше мақтанышпен атайды. Өңір тіршілігі онымен тікелей байланысты. Жерге нәр өмірге әр береді. Қаратал өзенінің ұзындығы 400 шақырым. Ол қалыпты арнамен ағып келіп, Балқаш көліне 20 шақырым қалғанда жан жаққа жайыла бастайды. Өйткені өзеннің табаны құмға толып кеткен. Бұл көлдегі балыққа да айналадағы тіршілікке де зиянын келтіруде. Қараталдың Балқашқа құяр тұсындағы қазіргі көріністер осындай. Қаптаған көлшік, қамысты тоғайлар, уылдырық шашатын кезде балықтар ағысқа қарсы жүріп осында жетеді. Ал уылдырықтар қамыстың арасында қалып, кейін майда шабақтарға айнала бастаған кезде көлге бара алмай батпақтың құрбаны болады. Тағы бір күрделі мәселе жайылым мен шабындық жерлер жарамсыз күйге түскен. Бұл шаруашылықтар үшін көлденең кедергі болуда. Түйткілді мәселені шешу аймақта жаңадан құрылған механикаландырылған миллиард типтік жасаққа тапсырылды. Оған облыс бюджетінен 300 миллионға жуық теңге бөлініп, өте қуатты 16 техника сатып алынды. Олардың қатарына тағы 14 техника қосылады. Қаратал өзені Балқашқа жетер тұста екі сағаға бөлініп кетеді. Қазір негізгі сағасының табаны тазаланды. Енді судың ысырап болып жайылып кетуіне және көлшіктердің пайда болуына жол берілмейді. Екінші саға Көппірлік ауылын жанамалап ағады. Сол сағаны ендігі жылы біз тазаласақ, сонда мына төменгі жақтағы жаңағы бүткіл проблеманың бәрі шешіліп, Балқаштың суы көбейіп, мына жердегі шабындық көбейіп, елге жақсы жағдай туады деген ойдамыз. Механикаландырылған мелиоративтік жасақ Қаратал өзенінің қауіпті жағалауларын қадағалап отырады. Тасқын болуы мүмкін аймақтарын бекемдеп, дамбалар жасайды. Бүгінде дренажды арналар қазылып, жатықтағы суды өзенге бұрудың барлық әрекеттері жасалып жатыр. Жасалған каналдарымыз бар осы Қараталдың бойында. Өзендерде жаңағы суғаратын жағдайымыз бар. Сонан кейін негізінде малдың шабындығы бар, мал ұстайтын осы Қараталдың бойында. Сондықтан үлкен мәселе шешіледі деп ойлаймын. Қолға алынған жұмыстар экологиялық жағдайдың жақсаруына да әсер етеді. Балқаш маңайындағы өсімдіктердің құс пен жануарлар әлемінің өсіп өнуіне пайдалы дейді мамандар. Бірінші экологиялық проектіміз өте жақсы іске асты, сондықтан коллективтің алдына қойған мақсаттарды орындайтынына сенімім мол. Балқаш көлінің бағын ашатын игі жұмыстар енді Жетісу өңіріндегі Ақсу, Лепсі, Басқан, Тентек, Көксу сияқты өзендерде жалғасады. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан.